Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай қазанды небәрі 5 минутта тазалайтын әдіспен бөлісемін. Өздеріңіз көріп тұрғандай май ыдыстарды және де кір болып кеткен майлы ыдыстарды 5 минутта тазалайтын боламыз. Химикатсыз осындай тап-таза болып шығады. Сіздер де менің тәсіліммен жасап көріңіздер. Видео ұнаса лайк басып, комментария жазып, тіркелмеген жаңа көрермен болсаңыздар тіркеліп, осындай қазақша каналдардың дамуына аз да болса өз үлестеріңізді қоса кетіңіздер. Осылай өздеріңіз көріп тұрғандай қандай ыдыс болса да осы менің тәсіліммен жасасаңыздар сіздердің ыдыстарыңыз осындай тап-таза болып шығады. Әсіресе осындай алюминий ыдыстар болса, мантабаркілер дәл видеодағыдай жып-жылтыр болып, жаңадан алған ыдыстарыңыз ұқсап жылтырап тап-таза болып шығады. Ең алдымен бізге кір сабын қажет болады. Ол үшін оны осылай түйіркеден пышақпен турасаңыздар да болады, болмаса түйіркеден өткізсеңіздер де болады. Ең алдыменен ұсақтап туралған кір сабымызды саламыз. Үлкендеу ыдысқа, ыдыстарымыз сиятындай ыдыс алыңыздар, үлкендеу, кеңдеу. Енді оның үстіне сұйық май қосамын, 6 қасық. Кез келген сұйық май жарай береді. 6 қасық құйдым. Және де 6 қасық сода саламын. Ас содасы үйде күнде пайдаланып жүрген ас содасы жарай береді. Бұдан да 6 қасық салдым. Және де үйде порошок болса, қандай порошок болса да бола береді. Одан да 6 қасық салатын боламыз. Барлығын жақсылап араластырып, 6 қасық порошок салдым. Осыны жақсылап араластырып, оның үстіне су құямыз, толтырып, газге қойып, қайнағанын күтетін боламыз. Өздеріңіз көріп тұрғандай, міне тәпеншемізді салдық. Бұл тәпенше осылай ұстағышын алып тастамасам сыймайды екен. Бұрап алып тастайтын боламыз. Тәпеншемізді салатын боламын. Кез келген ыдыстарыңызды, полотенцалы болса, майлы полотенцаларыңызды осылай салып жіберсеңіздер болады. Аппақ болып шығады. Сөйтіп осыны жарты сағатқа қайнатамыз. Міне менің шәйнегім іші, сырты осындай май болып кеткен. Енді осыны да салып, жарты сағат қайнататын боламыз. Сіздер де жасап көріңіздер, сіздерге де ұнайтынына сенімдімін. Өте керемет тәсіл екен. Қырып, әуре болмайсыздар. Өздеріңіз көріп тұрғандай жарты сағат салдым, қайнады. Қайнаған екен. Енді осыны алып, шетінен алып, ыстықтай жуып тазалап аламыз. Ыстықтай жуып алыңыздар, өйткені суып қалса, қайтаң майы қатып қалуы мүмкін. Сол үшін ыстықтай кезінде сәл ысқыласаңыздар, майлары кетіп қалады. Жібіп тұрған кезде ешқандай күш салудың қажеті жоқ. Өздеріңіз көріп тұрғандай, міне жібіп тұр. Осылай 5 минутта осылай тазалап аласыздар ыдыстарыңызды. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай жібіп тұрған кезде осындай пышақтың көмегі болмаса, қырғыштың көмегі болмаса, губканың көмегіменен осылай ысқылап жусаңыздар болады. Оңай кетіп жатыр. Жібіп тұрғаны көрініп тұр. Енді қазанымызды саламыз. Қандай ыдыс болса да сала беріңіздер. Осылай суымызға қандай ыдыс болса да тап-таза болып шығады. Майлы полотенцаларыңызды салсаңыздар да болады, аппақ болып шығады. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай ыдыстарымыздың бәрі аппақ болып, тап-таза болып шығарылды. 5 минуттың ішінде сіздер де жасап көріңіздер. Видео ұнаса лайк басып, комментария жазып, тіркелмеген жаңа көрермен болсаңыздар тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Осындай қазақша каналдардың дамуына аз да болса өз үлестеріңізді қоса кетіңіздер. Әсіресе осындай алюминий ыдыстарды салсаңыздар, міне өздеріңіз шәйнектеріңізді салсаңыздар, осындай тап-таза болып, аппақ болып шығатын болады. Назарларыңызға көп рахмет. Қош сау болыңыз.